Ал АКШ-та әлемнің ірі инвесторларына Қазақстанның әлеуеті таныстырылды. Дүние жүзінің негізгі қаржы орталығы саналатын Нью-Йоркте Қазақстан қаржы күні форумы өтті. Еліміздің инвестициялық ахуалы баяндалған арнайы форумда әлемнің және АКШ-тың 500-ге жуық инвесторы жиналды. Олардың қатарында миллиардтаған доллар активтерді басқаратын компания өкілдері аз емес. Еліміз Уолл-стрит инвесторларын тек тікелей инвестиция салуға емес, қор нарығына да қаржы құюға шақырып отыр. Әлемдегі геосаяси жағдайға қарамастан елде макроэкономикалық тұрақтылық бар, инфляция бәсеңдеп келеді, мемлекеттік сыртқы қарыз төмен деңгейде, халықаралық қорларда жеткілікті капитал жиналған, қаржы салық жүйелерін жетілдіру үшін бірқатар реформа жүргізілді. Бұл шетелдік инвесторлар назарын аударатын негізгі факторлар. Вот жылдың ішінде болсақ, біз көбіне тікелей инвестиция тартуға ұмтылдық, я? Жан келіп осында стратегиялық инвестор келіп, завод салса екен, бір өндіріс салса екен деп, ал жаңағы қаржы нарығы арқылы капиталды тарту, ол бізде аса дамымаған. Ал негізі бұл өте жақсы капиталдың бірі, өйткені онда инвесторлар келе отыра, бұл қаржы инвесторлар. Олар жаңағы завод болсын, басқа да өндіріс көзі болсын, оны тікелей басқарғылары келмейді, олар тек қана капиталы салар, бізге керегі сол.